28 марттан бүгінгі 11 сентябрьға қатылы. Количество наблюдаемых біздің барысы 1439 тәшкілеті. Контактылар COVID білі 252, бүгін күнде біздің олар yok. ОРВ білі 779, бүгін күнде 73 тәшкілеті. Пневмония 408, бүгін күнде 27. Анализдар барысы алынды 1621, шулардың 1599 әзір 22-сі в работе, біз қалығы анализдарын жіберіп тұрады. Бүгін күнде біздің надамы алалар лечение 73 кіші, пневмония 408, шалыда біздің 6 кіші яқты, и бүгін күнде надамы алалар лечение 27 кіші. И бүтін сөбірге 1187, шалыда бүтін сөбірге әйттімді 6 кіші, бүтін сөбірге амбулаторный лечение алалар пневмония ОРВ 100 кіші. Подтвержденный COVID біздің шулкин школа 13. Структуру заболевших 28-11 сентября қатлық, біздің выздоровевшиеся 90% тәшкілеті, получает лечение 8-6%, һәм енді үлген кішілердің саны біздің 16-1-4% тәшкілеті. Пневмония бойынша біздің сәлеметтенділер 88%, получает лечение 5%, и үлген кіші 6 кіші 1-5%. ОРВ білән 91 кіші лечение алып бітірген, вылеченные 9% біздің алалар лечение болу күнде, үлген кіші біздің ОРВ бойынша жоқ. Привез обращение по поводу ОРВ и пневмонии біздің алтына бойына 7 күнді 15 кіші минус 25, 8 күнді 4 кіші минус 73%, 9 күнді 10 кіші 150%, 10 күнді 8 кіші минус 20% и 11 күнді 14 кіші плюс 70+. Біздің шемпе ақшанда бір ОРВ болды, ОРВ болмады, бір пневмония болды бүгінгі иттен кейінді. Еженедельная динамика обращения по поводу ОРВ и пневмонии в течение месяца. Жиесінен ұнышына минус 21, минус 50%, 14-нен 20, плюс 25, 119%, 21-нен 20 августка плюс 4, плюс 9%, 28-нен 3-сіне плюс 1, плюс 10% тәшкіл дәуіріне. Еженедельная динамика обращения по поводу ОРВ в течение одного месяца. Жиесінен ұнышына минус 19, минус 56%, 14-нен 20-сіне плюс 18, 21-нен 25-сіне плюс 7, 21%, 28-нен 3-сіне плюс 1, плюс 2% тәшкіл еді. Динамика обращения по поводу пневмонии в течение месяца. Біздің минус 2 жиесінен ұнышына минус 26%, 14-нен 20-сіне плюс 7, 116%, 21-нен 25-сіне минус 3, минус 23%, 28-нен 3-сіне 0, 0% тәшкіл еді. Заболеваемостьны қарасақ, біз қазір всего зарегистрированный пневмония ұзғаныл біздің 121, 8 айға бұйыл 398 случай, 277 случайға біздің көбірек болып шықты. Заболеваемость от пневмонии на 100 тысяч населения 357, 100 000 населениеға ұзғаныл болған, бұйыл біздің тәшкілетті 1163,8 10 населениеға. И бұл тәшкілетті біздің прирост бере 225,7% прирост бере. Всего зарегистрированный ОРВ 740, ұзған ел 8 айға и бұйыл 8 айға біздің тәшкілетті 100,179 и прирост мұнда составляет плюс 239-ға көбірек. И заболеваемость на 100 тысяч населения ұзған ел болған біздің 8 айға 2488, бұйыл 8 айға 4012-ден 61,2%-ға прирост береді. Грипп бойынша, біздің барысақ қайтқан грипп бойынша 4080 вакцина біздің қайтты. Ішленді біздің 2120 вакцинация ішленді. Бұл күнде өткен атнада ішленді біздің 680 вакцинация. Қайтты біздің детский дозлар қайтты 1460 дозы қайтты, һәм енді біздің 60 дозы қайтты біздің неге беременналарға, һәм енді бұларда біз балаларын прививать ете башламыз против гриппа. Біздің вакцинация против гриппа бүгінгі активно олар барады. Осы информация айтасыз келген информация. Ну, айтып кетесім келе енді шыннан да бұл инфекция бітті деп айтып болмай, бара тоғы көтерді, тоғы тұша, душанбы күнімді обычно подъем біздің бала.
Шимбек шамбыга gözden avrular, duşanbe kızın bizim filtre boksu kile. Şuna göre de kolektiflarda настороженность болга тиеш, масочный режимді үтерге керек. Перчаткаларны енді ол қазір не обязательно, но енді өзіңіздің өзіңіз сақласаңыз тоже айлық бұл енді. Һәм енді температура өткен кішілері коллективларға кіртмейінше, аларны уақытында бізге больницаға жіберсеңіз айлық бұл енді. Çünkü енді алар коллективте қалып, как источник инфекция болып тұралар. Соған көре мұның бойынша ішінен бара керек. Һәм енді ilkten ішке келгенде, как бы фильтр боларға тиісінде әр бір ұйышмада, әр уақыт мен аныту, соған көре her bir kişi geldiğinde temperatürsün uçarak gerek, temperatürsün uçak kırtıra gerek işte. Температураны өлчәп кертергә, төп саклану чарасы пока шулдыр инде маска кияргә. Чөнки аны Европа илләрендә кире күтәреп бара бит инде. Россиядә дә бүгенге көндә шул урын бара бит инде, где-то шул 5 мең тирәсе бара Россия буенча. Шуңа күрә монда без катылык или бетте дип әйтә торган әйбер юк. Шуңа күрә сакланырга һәрберебезгә шундай бурыч куела бүгенге көндә.